Сыр өңірінде Нұр Отан партиясының ішкі іріктеу сайлауына 500-ден аса үміткер қатысып жатыр. Бүгінде праймеризде бағын сынаған кандидаттар өзара дебатқа түсіп, сайлауалды бағдарламасын кеңінен таныстыруда. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының төрайымы аймақ басшысы Гүлшара Әбдіхалықова партияішілік додаға қатысушыларға сәттілік тілеп, ізгі лебізін білдірді. Жалпы осы кезге дейін өңір бойынша праймериз үміткерлерімен 47 пікірсайыс өтіп үлгерді. Іріктеудің екінші кезеңі 28 қыркүйекте аяқталады.